Білімнәрін толтырдық біз кеудеге, қателікте болды біздің кей жерде. Үйретуден жалықпаған ұстаздар, жанашырда бола білдің көп жерде, көп жерде. Қош бол енді мектебім менің, сенде оқып, сенде көптедім. Соңғы қоңырау десе есімізге мектеп директорының халғы сөзі. Орынбасарымен бірге оның үздік оқушыларды марапаттау сәті түседі. Сондай ақ мектеп бітірушілер вальсімен 5, 10, 15 жылдық кездесуге келген түлектер де ойға оралады. Бұл біздің елдегі соңғы қоңырау мерекесі. Ал әлем елдерінде ол мүлден басқаша тойланады. Мәселен, Филиппин мемлекетінде бұл мереке наурызда немесе сәуір айында өтеді. Дәстүр бойынша, түлектер сахнадан шыққанда бастауыш сынып оқушылары олардың мойындарына гүлден жасалған әшекей тағады. Бұл ретте барлық оқушы үстіне мантия, ал басына қалпақ киеді. Ал мантияның ішінен мектеп формасы киіледі. Норвегияда мектеп түлектері бұл мерекені бір ай бойы тойлайтын көрінеді. Бұл уақытта олар ашық түсті киімдер киіп, қоғамдық орындарда топ болып жүреді. Жеке автобус шалдап, ән айтып, көшелерді аралайды. Жапонияда керісінше, жұртшылыққа өздерінің мектепті тәмамдау жатқанын жар салмайды. Тек бітірушілер хормен ән айтып, мектепте саптық жүріс жүреді. Мереке небәрі бір сағаттың ішінде тойланып бітеді. Бұл ретте оқушылар қарапайым мектеп формасын қанағат тұтады. Енді Латын Америка құрлығына ауысалық. Аргентинада оқушылар түлектерге кетчуп, йогурт сынды өзге де сұйық заттарды шашып, мазаларын алады. Сонымен қатар олардың киімдерін пышақпен тіліп кету дәстүр де бар екен. Сондықтан да мұны білген бітірушілер сәнденудің орнына қарапайым джинсымен кеудеше кие салады. Мінекей әлемде соңғы қоңыра осылай тойланады. Ал сіз бұл мейрамды ерекше әдіспен атап өтетін тағы қандай елді білесіз?